Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 9 мамыр жеңіс күні. Тема сегодняшнего урока 9 мая – День Победы. Ребята, каждый год 9 мая мы празднуем этот великий день. В этот день наши деды, прадеды, наши герои, воины воевали ради своей Родины, ради своих детей, ради будущего, чтобы мы с вами жили под мирным, чистым небом. И они этого добились, отдав свои жизни. Мы должны помнить их всегда. Ребята, давайте посмотрим видео. Балалар, бейне баянға назар аударайық. Екінші дүниежүзілік соғысқа 34.476.000 адам қатысты. Қан майданға Қазақстанның әрбір 5-ші азаматы аттанды. 601.815 жауынгер елімізге оралған жоқ. Ребята, во Второй мировой войне воевали 34.476.000 человек. Из них 601.815 человек не вернулись в нашу Родину. Они воевали за мирное небо. Енді балалар, жаңа сөздермен танысайық. Давайте познакомимся с новыми словами. Жеңіс, победа, жауынгер, воин. Ұмытпау, не забывать, не забыть. Жау, враг. Мәңгілік алау, вечный огонь. Тағы бір қайталайық. Давайте повторим. Жеңіс, жауынгер, ұмытпау, жау, мәңгілік алау. Ал енді балалар, мәтінді оқып аударайық. Давайте прочитаем и переведем текст. 9 мамыр жеңіс күні. Жауынгерлер отанды жаудан қорғады. Олар 4 жыл соғысты. Бауыржан Момышұлы, Талғат Бигелдинов, Сергей Луганский, Мәншүт Маметова, Әлия Молдағұлова жауынгер батырлар. Олар жеңіске жетті. Ұлы жеңісті адамдар ұмытпайды. 9 мамырда мәңгілік алауға гүл қоямыз. 9 мая – День Победы. Воины защитили Родину от врагов. Они воевали 4 года. Бауыржан Момышұлы, Талгат Бигелдинов, Сергей Луганский, Маншук Маметова, Алия Молдағұлова – воины-герои. Они одержали победу. Люди не забудут великую победу. 9 мая мы кладем цветы в вечный огонь.
Ал енді балалар, мәтін бойынша тапсырмаларды орындайық. Ребята, давайте выполним задание по тексту. В первом задании мы должны соединить слова и словосочетания. Сөздер мен сөз тіркестерін сәйкестендір. Бірінші сөз, первое слово у нас жеңіс. Это значит победа. Мы должны соединить со словами со второго столбика. С каким словом мы должны соединить, ребята? Скажите, пожалуйста. Жеңіс күні. Первое соединяем с вариантом Б. Следующее. Мәңгілік, вечный. Куда мы кладем, ребята, цветы в 9 мая? Конечно, вечный огонь. Мәңгілік, алау. Второе соединяем с вариантом В. Следующее. Батыр. Герои. Соединяем герои, воины. Батыр, жауынгерлер. Третий с вариантом Г. Четвертое. Жаудан. От врагов что делали воины? Защищали. Жаудан, қорғады. Четвертое с вариантом Э. И последнее. Батыр, жауынгерлерді. Мы никогда не забудем этих героев, воинов. Батыр, жауынгерлерді ұмытпайды. Тағы бір оқып шығайық. Давайте прочитаем еще один раз. Жеңіс күні. Мәңгілік, алау. Батыр, жауынгерлер. Жаудан қорғады. Батыр, жауынгерлерді ұмытпайды. Жарайсыңдар, балалар. Ал енді дұрыс нұсқасын айтайық. Давайте выберем правильный вариант. Бірінші, первое. Жеңіс күні. День победы. Вариант А. 1 мамырда, 1 мая. Вариант А. 9 мамырда, 9 мая. Ребята, какой день мы празднуем? День победы. Конечно же, 9 мая. Значит, правильный вариант – жеңіс күні 9 мамырда. Второе. Жеңіс күні. Опять же, День Победы. А. Бейбітшілік мерекесі, праздник мира. Гүлдер мерекесі, праздник цветов. Конечно же, День Победы – это праздник мира. Жеңіс күні, бейбітшілік мерекесі. Третий. Соғыс. Это значит война. А. 4 жыл жүрді, проходил 4 года. 5 жыл жүрді, проходил 5 лет. Ребята, сколько лет проходила война? Конечно, 4 года. Значит, соғыс 4 жыл жүрді. Төртінші, жауынгерлер, воины. А. Үйді қорғады, защищали дом. Отанды қорғады, защищали родину. Конечно же, наши воины, наши герои защищали нашу родину. Жауынгерлер отанды қорғады. И последнее, адамдар, люди. Жауға қарсы шықты, вышли против врагов. Желге қарсы шықты, вышли против ветра. Конечно же, они вышли против врагов. Адамдар жауға қарсы шықты. Жарайсыңдар, балалар. Ұлы Отан соғысындағы жеңіске биыл 75 жыл толды. Балалар, в этом году исполнилось 75 лет победы в Великой Отечественной войне. Мы гордимся своими героями. Мы никогда о них не забудем. На этом наш урок окончен.
Сау болыңдар, балалар. До свидания, ребята.